12 жасқа толған балаларға арналған. Жүзден жүйрек, жүзден жүйрек, жүзден жүйрек. Арыма қадірлі көрермен, қалық пен қалықты, адам мен адамды теңестіретін бұл білім дейді Мұхтар Әуезов. Әрине, білім қуған жанның болашағы жарқын болары белгілі. Маңғыстау арасында жүзден жүйрік зияткерлік сайысы. Біз бастаймыз. Жүзден жүйрік сайысының осы аптада айлық ойыны болады. Яғни, төрт аптада жеңіп шыққан төрт қатысушымыз айлық ойында жеңіске таласатын болады. Бүгінгі ойын қандай деңгейде өтеді? Ойынды бастамас бұрын қатысушылармен таныс болайық. Менің аты жөнім Бисенғалиев Рахымжан, мен Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласының жалпы білім беретін нөмір 6-шы орта мектептің 11-ші сынып оқушымын. Ұстанымым аз-аздан үздіксіз. Менің есімім Аламұрат Ватумарис, мен Ақтау қаласы IT мектеп-лицейінен келіп отырмын. Менің өмірлік ұстанымым адами тұрғыдан әрқашан даму. Менің есімім Махмудова Ақбота, мен Бейнеу лицей мектебінен келіп отырмын. Менің өмірлік ұстанымым әрқашан тынбай еңбек ету, ол өз нәтижесін береді. Мен Исабай Сымбат, нөмір 1-ші жалпы білім беретін мектептің оқушысымын. Өмірлік ұстанымым 2-ші болмау, әрдайым 1-ші орында жүру. Ендеше қатысушыларымыз дайын болса, сайысымызды бастаймыз. Ойын 4 кезеңнен тұрады: көкпар, бәйге, полиглот және аламан. Алғашқы кезең көкпар. Құрметті қатысушылар, көкпар кезеңінде сіздерге ортақ 10 сұрақ қойылатын болады. Кім дұрыс жауап берді, сол қатысушы 10 ұпайға ие болады. Егер сіздің айтқан жауабыңыз дұрыс болмаса, өзге де қатысушылар сіздерде де бір мәрте дұрыс жауап беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше, сәттілік, мұқият тыңдаймыз сұрақты. Серікбол Қондыбай қай жылдар аралығында өмір сүрген? Серікбол Қондыбай қай жылдар аралығында өмір сүрген? Білеміз бе? Дұрыс жауабы 1968-2004 жылдар аралығы. Келесі сұрақ. Серікбол Қондыбай 1986 жылы желтоқсан оқиғасына қатысып, 17 желтоқсан күні ұсталып, неше күн қамауда отырған? Я, Тумарис? 5 күн. Жоқ, дұрыс емес. 7 күн. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс жауабы жоқ сияқты, я? 10 күн қамауда отырған екен. Келесі сұрақ. Серікбол Қондыбай Қазақ мемлекеттік университетін географ-геморфолог мамандығы бойынша қай жылы бітіріп шықты? Ям? Серікбол Қондыбай Қазақ мемлекеттік университетін географ-геморфолог мамандығы бойынша қай жылы бітіріп шықты? 1989. Жоқ, дұрыс емес. Қыздар? Тумари, Сақбота, Сымбат жауап бар ма? 1982. Жоқ, дұрыс емес. 1991 жылы. Келесі сұрақ, мұқият тыңдаңыздар. Жануарлардың ұрықтық дамуының ұқсастығын шығу тегінің бар екендігін дәлелдейтін әдіс? Қандай әдіс, Рахымжан? Тұқымқуалаушылық. Ау? Тұқымқуалаушылық. Жоқ. Қандай әдіс? Жануарлардың? Жоқ. Жануарлардың ұрықтық дамуының ұқсастығын шығу тегінің бар екендігін дәлелдейтін әдіс? Ақтота, Сымбат жауап бар ма? Цитогенетикалық. Жоқ, Сымбат. Салыстырмалы эмбриологиялық әдіс. Келесі сұрақ. Игі тілекпен әндетіп, үйді аралау дәстүрі қалай аталады? Игі тілекпен әндетіп жүріп, үйді аралау дәстүрі. Шарапаздан айтуы. Дұрыс, Сымбат, жарайсың. Келесі сұрақ. 1928 жылы Халық комиссарлары кеңесі жанынан акционерлік қандай кино қоғамы құрылды? Восток фильм. Дұрыс, Тумарис, жарайсың. Келесі сұрақ. Ағаш үстінде 30 торғай отыр еді. Оның екеуін атты, нешеуі қалды? Тумарис? Ешқайсы қалмады. Жоқ, дұрыс емес. Екеуі қалды. Дұрыс. Келесі сұрақ. Қатысушылар мұқият тыңдаймыз. Бөгенбай батыр ерлігін дәріптеп, жырына арқау еткен жырау кім еді? Ясын бат? Ақтан берді жырау. Жоқ, дұрыс емес. Біржан Сал. Жоқ, дұрыс емес. Бұқар жоқ. Жоқ. Тумарис жауап бар ма?
Ya? Жок. Үмбет ай жырау екен. Келесі сұрақ. Режиссер Ақан Сатаевтың ең әсерлі ана махаббатының қуатты күшінен бастау алатын киносы қалай аталады? Я, Тумарис? Анаға апарар жол. Дұрыс. Жарайсың. Анаға апарар жол. Көкпар кезеңі бойынша соңғы сұрақты оқимын, мұқият тыңдаймыз. Табиғатта абсолют тыныштықта тұратын дене бола ма? Табиғатта абсолют тыныштықта тұратын дене бола ма? Болмайды. Болмайды. Дұрыс. Алғашқы көкпар кезеңі бойынша қатысушыларымыздың ұпай сандары мынадай болды. Тумаристе 30 ұпай, Ақбота мен Сымбатта 10 ұпай, Рахмыжанда өкінішке орай ұпай саны жоқ. Келесі кезең бәйге. Сайысымыздың екінші айналымы бәйге. Бұл айналымда құрметті қатысушылар, сіздердің назарларыңызға экранда 6 ұяшық берілетін болады. 10, 20, 30, 40, 50, 60 ұпайлармен бағаланған. Ондағы тапсырмаларға дұрыс жауап берсеңіздер, сәйкесінше сол ұпайға ие боласыздар. Ал егер де жауаптарыңыз дұрыс болмаса, өзге қарсыластарға да мүмкіндік береміз. Ол ұпай сол қарсыластың жауабына қарай еншісіне қанжығаланатын болады, әрине дұрыс болса. Назарларыңызда міне 6 ұяшық ұсынылды. Ереже бойынша алда келе жатырған қатысушымыз алғашқы болып бастайды ойынды. Ол бізде Тумарис екен. Тумарис, қай ұяшықты таңдаймыз? 40. 40-ші ұясық. Тапсырма мынадай, мұқият тыңдайық. Жердің дәл шар емес екенін далаға шықпай-ақ дәлелдеген ғалым кім? Ем. Жердің дәл шар емес екенін далаға шықпай-ақ дәлелдеген ғалым кім еді? Тумарис. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қатысушылар, Рахымжан, Ақбота, Сымбат. Ақбота. Кім? Колумб. Жоқ. Дұрыс емес. Исаак Ньютон. Келесі. Ақбота. Қай ұяшықты таңдаймыз? 30. 30-шы ұяшық. Тапсырма мынадай. Наурыз сөзі парсы тілінде қандай мағынаны білдіреді? Наурыз мереке. Жоқ. Наурыз сөзі парс тілінде қандай мағынаны білдіреді қатысушылар? Сымбат? Жаңа күн. Дұрыс. Жарайсың. Келесі кезек Сымбат. Қай ұяшық таңдаймыз, Сымбат? 50. 50-ші ұяшық. Тапсырма мынадай екен. Қазақ әдебиеті тарихындағы тұңғыш романды атаңыз. Иә, Сымбат. Қазақ әдебиетіндегі тұңғыш роман. Бақытсыз Жамал. Дұрыс, жарайсың. Бақытсыз Жамал. 50 ұпай өзіңнің қанжығаңда қалды. Жарайсың. Келесі, Рахымжан. Қай ұяшық таңдаймыз? 60. 60-шы ұяшық. Тапсырманы мұқият тыңдайық. Тиынды 3 рет лақтырады. Оның тізбектелген әр түрлі цифр және елтаңба жағы қанша рет түседі? Рахымжан. Үш рет. Жоқ, дұрыс емес. Қатысушылар. Ақбота. 9. Жоқ, дұрыс емес. Я, Тумарис. 6 рет. Жоқ. Сымбат, жауап бар ма? 3-тен 1 ма? Жоқ. Тиынды 3 рет лақтырады. Оның тізбектелген әртүрлі цифр және елтаңба жағы 23 рет түседі екен. Осымен бәйге кезеңі өз мәресіне жетті. Бәйгедегі қатысушыларымыздың ұпай сандарымен таныс болайық. Сымбатта 80 ұпай, Рахымжан, Тумарис, Ақбота бұл сайыста өкінішке орай ұпай сандарын жинай алмады. Келесі кезең полиглот. Құрметті көрермендер, ойынымыздың орта кезеңіне келіп жеттік. Үшінші кезең полиглотты бастаймыз. Қатысушылар, дайымыз ба? Көңіл күйлеріміз түсіп қалған жоқ па? Жоқ. Бәйге дегенде ұпай санын жинай алмадық, тек Сымбат жақсы нәтиже көрсетті. Жарайсың, Сымбат. Алдағы кезеңдерде осылай, осы бағыттан тайын ба? Ал өзге қатысушылар, сіздерге де сәттілік. Барынша тапсырманы мұқият тыңдап, дұрыс жауап беріп, жақсы нәтиже көрсетуге тырысайық. Жарай ма? Баршаңызға сәттілік тілейміз. Қазір сіздерге жеке-жеке
4 мақал берілетін болады. Ол жердегі бір сөз түсіп қалады, сол сөзді тауып, оны орыс және ағылшын тіліне аударып тауып беретін боласыздар және де дұрыс жауаптарыңыздың әр қайсысы 10 ұпаймен бағаланатын болады. Қазақ тіліндегі жауабын тауып, орыс және ағылшын тілінде аударсаңыздар 30 ұпайға бірден ие боласыздар. Түсінікті болса бастаймыз. Сәттілік. Ұпай саны бойынша Сымбат бастайды екен. Сымбат, мұқият тыңдаймыз. Батыр қол бастайды, шешен не бастайды? Дау бастайды. Жоқ, дұрыс емес. Тумарис? Сөз бастайды. Дұрыс. Батыр қол бастайды, шешен сөз бастайды. Иә. Сөз слово. Ағылшынша білмеймін. Ағылшын тілін аудармасын кім айтады? Ақбота мен Рахымжан. Сіздерде мүмкіндік бар. Ағылшын тілінде сөз қалай болады? Жауап жоқ, я? Ағылшын тілінде word. Келесі қатысушы Тумарис. Мұқият тыңдайық. Мақал мәтел мынадай. Қолыңмен істегенді немен көтер? Мойныңмен көтер. Дұрыс. Қолыңмен істегенді мойныңмен көтер. Иә. Орыс және ағылшын тілінде. Мойынша. Ағылшынша. Білмеймін. Иә, қолда. Жоқ. Сымбат Рахымжан жауап бар ма? Жоқ. Неск. Келесі қатысушы Ақбота екен. Ақбота, мұқият тыңдаймыз. Мынадай мақал мәтел. Жүзің алтын болғанша жүзің қандай болсын? Нұрлы. Жоқ, дұрыс емес. Тумарис? Жарқын болсын. Дұрыс. Иә. Жарқын сөзі орыс және ағылшын тілінде қалай? Ярки. Иә, дұрыс. Ярки. Сәнді. Жоқ. Білмеймін. Сымбат Рахымжан. Ағылшын тілінде light. Келесі соңғы мақал мәтел Рахымжанға қойылады. Рахымжан, мұқият тыңдайық. Өзіңді өзің сыйламасаң, өзгеден не күтпе? Сый күтпе. Дұрыс. Өзіңді өзің сыйламасаң, өзгеден сый күтпе. Орыс және ағылшын тілінде қалай болады аудармалары? Сый. Подарок? Ағылшынша білмеймін. Ағылшынша қыздар жауап бар ма сіздерде? Gift. Gift. Дұрыс. Полиглот кезеңі бойынша қатысушыларымыз мынадай ұпай сандарын жинады. Тумаристе 70 ұпай, Рахымжанда 20 ұпай, Ақбота мен Сымбат бұл кезеңде өкінішке орай ұпай сандарын жинай алмады. Ендігі кезең аламан. Құрметті қатысушылар, мінекей бүгінгі ойынның соңғы аламан деген кезеңіне келіп жеттік. Қазір сіздерге жеке-жеке 30 секунд ішінде 15 сұрақ оқылатын болады. Және де сол сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер, әрбір дұрыс жауап 50 ұпаймен бағаланады. Барынша дұрыс жауап беруге және шапшаң тез-тез жауап беруге тырысайық, жарай ма? Осыған дейін міне 3 кезеңді өткеріп тастадық. Көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Өздеріңізге, өздеріңіз көңілдеріңіз толып тұр ма? Жақсы, көрсетіп жатқан нәтижеге. Жарайсыңдар? Бұл кезеңде сіздерге жоғарғы ұпай жинауға барынша мүмкіндік беріледі. Сондықтан да сол мүмкіндікті құр босқа жіберіп алмайық. Ұпай саны бойынша алда келе жатқан Тумарис. Тумарис бастаймыз. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайын болсақ бастайық. Сәттілік. Мал бағудың көшпелі түріне көшу қай дәуірде қалыптаса бастады? Энеолит. Ең үлкен екі таңба алсан? 99. Адамдардың шығу тегі туралы ғылым? Антропогенез. Халықтың түсінігі бойынша наурыздың 22-сіне қараған түні даланы кім аралайды? Әулия. Биіктігі 3776 метрге жететін тау? Альпы. Жер қыртысының тұрақты қозғалмайтын бөлігі? Литосфера. Терс иондарды қалай атайды? Аниондар. Молекулалардың ретсіз қозғалысы салдарынан жанасушы заттардың арасындағы өтетін құбылыс қалай аталады? Сетация. Келесі қатысушы Сымбат. Дайымыз ба? Қобалжымайық. Сәттілік. Дайын болсақ бастаймыз. Ғалымдар ең ежелгі адамды қалай атады? Питикан. Тәуелсіз айнымалы қалай аталады? Келесі. Аңшылықтың дамуынан қандай шаруашылық пайда болды? Келесі. Ураган атауы майя халқының тілінде қалай аталады? Келесі. Атмосфера циркуляциясының негізін қозғаушы күші? Келесі. Алюминийдің валенттілігі нешеге тең? Келесі. Инерция қобылысын ашқан ғалым? Жанартаудың төбесінде пайда болған шұңқыр?
Табиғатты ғылыми тұрғыда зерттеумен айналысатын географиялық саласы. Рахымжан, кезек өзіңде дайымыз ба? Yeah. Дайым болсақ, бастайық, сәттілік. Абайдың Ескендір поэмасы қай жылы жазылған? Келесі. Ежелгі тік жүретін адам өкілі? Епті адам. Әйгілі атақты математик кім? Аристотель. Ежелгі суретшілердің бейнеленген негізгі көріністері? Тасқа жазылған суреттер. Шығыс елдерінде Поладан соң 200 жылдан кейін болған Твердің көпесі кім? Келесі. Әртүрлі құбылыстарды немесе белгілі бір нәрседен шамадан тыс асыра суреттеу қалай аталады? Келесі. Оттек жай зат түрінде қайда кездеседі? Ауада. Атмосфера қабаттары? Биосфера, гидросфера, литосфера. Ақбота, дайынбыз ба? Yeah. Кезек өзіңде. Бастаймыз. Сәттілік, көңіл күй қалай? Жақсы. Жарайсың, ендеше бастаймыз. Сәттілік. Геометрияның грекше аудармасы? Келесі. Палеолит дәуіріне жататын еңбек құралдары қай өңірден табылды? Келесі. Ертедегі адамдар әртүрлі суреттерді қайда салды? Тасқа. Планда құмдардың шартты белгілерін немен белгіледі? Топырақтану ғылымының негізін қалаған ғалым? Диссоциация кезінде анион ретінде тек гидроксид ион түзетін заттар қалай аталады? Гидроксидтер. Дүниежүзілік мұхит үлесіне жер бетінің неше бөлігі кіреді? Келесі. Ғабит Мүсіреповтің Ақан сері Ақтоқты трагедиясы қай жылы жазылған? Алтай тауының фаунасы мен флорасына толыққанды сипаттама берген ғалым кім? Сапожник екен. Бүгінгі айлық ойын барысындағы қатысушыларымыздың жинаған жалпы ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Рахымжанда 70 ұпай, Сымбатта 90 ұпай, Ақботада 160 ұпай, Тумаристе 250 ұпай. Құрметті көрермендер, неке бүгін айлық ойын өз мәресіне жетті. Апталық ойындағы суырылып шыққан 4 жүйрігіміз бүгін бақ сынады, білім деңгейлерін барынша көрсетуге тырысты, десек те сайыс болғаннан кейін жеңіс те болады. Жеңіске жеткен ойыншымыз Тумарис Алла Мұратова. Тумарис, келе ғой. Құттықтаймыз. Айлық ойынның жеңімпазы болдың. Жеңісің құтты болсын. Енді жартылай финалға тыңғылықты дайындаламыз. Жарайсың, алдыңғы өткен ойында да, бүгінгі ойында да өте жақсы нәтиже көрсеттің. Алда тек қана осындай жеңісті күндерде жолға берейік. Құтты болсын. Мені арқашан қолдайтын ата-анама және білімнәрімен сусындатып жүрген ұстаздарыма арқашан алғыс айтамын. Білім деген биікшің, ол шыңға өрмелеп шығу үшін біліммен оқып іздену керектігін бүгінгі қатысушыларымыз көрсеткендей. Жеңімпазымызды жеңісімен құттықтаймыз. Келесі сенбіде апталық ойында көріскенше аман болыңыздар. Жастықтың алауы, жанымның жалауы, жүректің қалауы, жүзден жүйрік, үміттің ұшқыны, ұлаға тұстыны, таңдайтын күштіні, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік. Just in